Биыл сыр табиғаты түрленіп тұр. Көктем шыға нұр себелеп келеді. Ал жаз басталғалы аймақта аптап ыстық азайып, жауынды күндер жиілеген. Мамандар мұндай өзгеріс соңғы 1-2 жылдың көлемінде болмағанын айтады. Аймақ климатында өзгеріс бар. Әдетте жазды күні ми қайнатар ыстық әбден әбігерге түсіретін. Сондықтан жұртшылық саялайтын жер іздеп су бұрқақтың маңынан табылатын. Бірақ биыл жылдағыда емес, аптап ыстық азайған, есесіне жауын жиі жауа бастады. Мәселен, өткен бір аптада аймақтың біршама бөлігінде аспанды бұлт торлап, жауын сіркіреді. Синоптиктер сөзінше, жаңбырдың жиілеуіне циклонның әсері бар. Маусым шілде айларында 10 шақты күн жаңбыр жауды. Маусым айында 3 күн жауды, шілде айында 6-7 күн жауды. Жауын шашын мөлшері негізінен әр кезде әртүрлі. Кейбір кездерде 0-5 миллилитр жауы мүмкін, кейбір кездері 1-3 аралығында болуы мүмкін. Бүгін түске дейін де аймақтың біраз бөлігі бұлтты болды, ал бас шаһарға бір сәтте нөсер төгіп табиғат жаңа бір кейіпке енді. Мұндай қоңыр салқын жауынды күндер 19 шілдеге дейін жалғасуы мүмкін. Синоптиктер солай болжам жасап отыр. Шасыраулы Ғалымжан Қожақов, Еркебұлан Шөкенбаев, Қызылорда телеарнасы.